қызықты өтуде, әсіресе осы күн. Біз бүгін билетте, ән айттық та, жүзіп те үйрендік, және ойнап та үлгердік. Осы күн маған қатты ұнады. Күн құрметті өнерсүйер қауым. Арма қазақ елі. Бақыт деген сенің бала күндерің деп аталатын фестивальдің екінші күні ашық деп жарияланады. Байқаудың ережесін тағы бір мәрте қайталап өтейік. Бағдарламаның соңына дейін жобадан ешкім шықпайды. Кімнің мықты екенін әділқазылар алқасы анықтайтын болады. Әр бағдарлама соңында әділқазы мүшесі әр өнерпазға жинаған ұпай санын айтады. Ендеше әділқазылар мүшесімен таныс болайық.
Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Айжан Нұрмағамбетова. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, эстрада және джаз жанрының әншісі Жанна Орынбасарова. Қазақстандағы көңілді тапқырлар клубы қозғалысын құрушы, Қазақстан Медиа Альянстың директоры Совет Сейітов Мырза. Қазақ мемлекеттік циркінің қоюшы хореографы Алия Құдайберген. Сонымен ешкімнің арбауына түспейтін, ешқандай ақшаға сатылмайтын, байқауға әділ қазылық ететін құрметті әділ қазылар алғасы. Сахнаның сыртында қобалжып тұрған, сахнаға жаңадан аяқ басып келе жатқан болашақ эстрада жұлдыздарына айтар тілек кеңестеріңіз бар ма? Ақ жол тілейміз. Рахмет. Ендіше сіздердің тілектеріңізбен біз сәттілік серік болсын деп отыра сахна төріне алғашқы қатысушымыз Дария Мейіржанды шақырамыз. Қарсы алыңыздар. Құрметті әділ қазылар алқасы, сөз кезегі өздеріңізде. Дарияның қандай да бір қателіктері болды ма, болмады ма? Менімше бәрі керемет болды. Дарияша екінші күн батыл қыздардың бірі деп ең бірінші шыққан өте қиын. Молодессің, бәрі керемет болды. Маған өте ұнады. Ұйықтап жатқан жүректі әнуятар. Әннің тәтті оралған мәні оятар дейді абай. Дұрыс айтасың, жақсы әннің мәні, рөлі әрдайым зор. Иә, ал біздің келесі қатысушыларымыз өмірлік мәні етіп әнді алған екен.
Кімдер жайында айтып тұрғаныңды түсіндім. Қарсы алыңыздар сахнада Сұлтан мен Бейбарыс. Бәрекелді жігіттер, не деген дауыс, не деген актерлық шеберлік мынау? Иә, оның үстіне бұл енді аты аңызға айналған миллиондаған адамның жүрегінен орын тапқан ән. Жігіттер бұл әнді жай ғана орындап қоймай, кәдімгідей беріліп орындады, солай емес пе? Қазылар алқасы. Өлеңдеріңізді көрген адамдар екіге бөлінген шығар. Бір жартысы бәрі
сендерге ғашық болып қалған. Ол әйелдер, қыздар, екінші жартысы ол ер адамдар сендерге қызығып қалды. Сіз қазір шығып айтқан кезінде мен ойлаймын, даже үлкен кісілер, үлкен ер адамдар осылай айтамайтын еді. Бәрі дұрыс болды, бәрі керемет болды. Вы сегодня были лучше, чем вчера, потому что сегодня было чище, сегодня было лучше, сегодня было эмоциональнее. Бәрі керемет, жақсы болды. Тахир, енді өзің көріп отырсың, біздің қатысушыларымыздың бәрі жас. Айтшы, сен өзің 7 жасыңда қандай белестерді бағындырдың? Мен 7 жасымда мектепке бардым, мектеп табалдырығын аттадым. Керемет жетістік. Екінің бірінің қолынан келе бермейтін жетістік, 7 жаста мектепке бардым. Одан басқа? Одан басқа мектепте балалармен бұзық болып төбелесетінмін. Мұғалімнің айтқанын тыңдамайтынмын. Ләңгі ойнап, ләңгі теуіп асық ойнайтын. Мен сондай жетістіктерді, сондай белестерді бағындырдым. Енді біздің қатысушыларымыз саған мүлде ұқсамайды екен. Мысалы, біздің келесі қатысушымыз кіп-кішкентай болса да, талай республикалық байқаулардың лауреаты атанып үлгерді. Бәрекелді. Ендеше қошеметпен қарсы алыңыздар. Айзере Ернар. Қадірменді біздің
Әділқазылар алқасы, айтарларыңыз болса. Хайзер Ешечка, енді бүгін керемет қазақ костюмен шығып, бізге бұл қай ұлттың әні болды сонымен? Қай ұлттың әні? Түріктің. А, түріктің әні ма? Бәсе қазақша костюмен шыққасын мөліп қойымды қай тілде өйтіп, қазақ қақсамай деп. Дегенмен енді сол тапқырлығыңа, өзіңнің сол сақнаны сүйіп шығуыңа көп-көп рахмет. Ән мүмкін осындай вокалдық ән болмағанын менен, бірақ та енді жасыңа қарамастан сол сахна сүйіп, сахнаға шығуының өзі сондай батылдық. Көп рахмет саған. Тахир, біздің бүгінгі концертімізде шетелдік, әлемдік хит әндері орындалып жатқандықтан концертіміз өте әсерлі өтуде деп ойлаймын. Қосқым келіп отыр айтқаның арасында мен осы әндерді естіп тыңдап, өзімнің балалық шағыма бір саяхат жасап жүрген сияқтымын. Ал дәл қазір жаңа әндердің бірі орындалады. Селена Гоместің әні. Сол әнді кім шырқайды, білесің бе? Иә, әрине білем. Ол ән «I love you like a love song» деп аталады, орындайтын Анжела Алимова. Енді заманауи әндер былай қарасаң жеңіл болып көрінгенмен, оларды орындап шығу оңай емес, өйткені заманауи әндерді қатты өңдейді, және де сол әндерде әншілердің дауыстарын қатты өзгертіп жатады. Иә? Сен енді осы әнді таңдап, нағыз батылдықты таныттың. Енді осы әнді ойдағыдай орындап шығу сенің қолыңнан келді ме екен? Дәл қазір оны қазылар алқасы айтатын болады.
Анжелочка, ну ты сегодня прям зажгла. Это еще мой любимый хит. Мне очень понравилось, как ты сегодня актерский, какая сегодня подача была. Твои глазки прям меня съели. Прям умничка, молодец. Мне очень понравилось. Рахмет. Ну, сегодня получше, чем вчера, конечно, было. Сегодня немножко ушла вот эта надменность. Ты была простой вот девочкой, которая вышла на сцену. Кстати, образ у тебя такой необычный. Кто придумал? А, стилист подавал. Да? Да. Тебе нравится самой? Тебе самой нравится? Да. Да? Ну, я бы немножко еще доработала бы. Ну, это уже мое мнение, как всегда. Я могу, не могу без каких-то заковырок. Но в целом... Чисто профессионально по вокальному исполнению могу сказать, что ты, конечно, где-то там плавала. Вначале вступила немножко заниженно, была, в тональность не попала, но потом выровнялась. Ну, в общем, надо много работать тебе еще до хорошего вокала, я так думаю. Қазіргі кезде балаларға арналған ән байқаулары өте көп. Сол емес пе? Иә, дұрыс айтасың, Ольга. Енді сол байқаулардан біздің байқауымыздың қандай айырмашылығы, қандай ерекшелігі бар, білесің бе? Иә, әрине, білем. Бірден бірі. Олар бір ай шамасында бір шаңырақтың астында тұрып, бір-біріне өте қатты бауыр басты. Иә, және де соның арқасында балалардың арасындағы достық нығая түсті. Сонымен қатар олар Алматының әсем жерлерін саяхаттап, өздерінің жазғы демалыстарын жақсы өткізді. Иә, ол да бар. Сонымен қатар осы 25 күннің ішінде нағыз кәсіби маман болып қалыптасуларына мүмкіндік алды. Айтқаныңа толықтай келсем. Қадірменді көрермендер, қарсы алыңыздар, келесі қатысушымыз Астана қаласынан келген Сәния Алтынбекқызы. Come on, ooh, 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 oo
Бәрекелді, Сәния. Жақсы орындап шықтың. Біз сақтан сыртынан саған қарап екеуміз тамсанып отырмыз. Жай ғана тамсанып отырған жоқ, біз биледік, билеп те алдық. Біздің енді қазылар алқасы да көтеріңкі көңіл күймен отырғанға ұқсайды. Осы әннен кейін енді бағаларыңызды берсеңіздер. Сәния, я думаю, вообще стоять на сцене это большая честь. Не каждый человек, исполнитель должен стоять на сцене. А вот ты одна из немногих, которая заслужила вот стоять на сцене, заслужила выступать перед публикой. И когда ты поешь, скажем, хиты известных людей, мне кажется, надо взять такую смелость и спеть так, чтобы показать, что даже в оригинале неправильно спето, что я знаю, как петь эту песню. Вот когда твое выступление смотрел, мне кажется, что это твоя была песня, и ты ее должна петь. Молодец. Спасибо большое. Не деген сөздері, керемет. Номер получился яркий. Ты такая свободная, полная импровизация. Ты чувствовала, что ты поешь. Ты показала нам, о чем ты поешь. Поэтому только удачи. Тахир, білесің бе, біздің қатысушылар өнерде ғана емес, спорт саласында да жеңімпаз чемпион. Мәссаған. Ол жағыннан мен хабарсыз екем. Иә, енді біліп жүресің. Жай ғана чемпион емес, анау-нау чемпион емес. Үш дүркін чемпион. Мәссаған, мына қызықты қара. Қымбатты әділ қазылар мүшесі, сөздеріңізге сақ болыңыздар, кейін айтпесем, ұятқа қалып жүрмейік. Сыртқа шыққан кезде сахнаның сыртына дүк-дүк-дүк. Ескерткенің дұрыс болды, Тахир, бірақ құрметті қазылар алқасы, уайымдамаңыздар. Ол 9 құмалақтан 3 дүркін чемпион. Уай, бай, Құдай-ау. Мен бокстан ба, күрестен ба, каратэден ба деп мен жерде ойланып отырсам. Жарайды, ортаға шақырайық. Қарсы алыңыздар сахнада Анель Ақылбекова.
Анель, білесіңбе, сенің көңіл күйін анау бөлмеде отырған басқа қатысушыларға дейін жетіп, солар сенімен бірге қосылып осы әнді шырқады. Рахмет саған. Енді қазылар алқасының ойын білсек. Анелечка, вчера ты была стильная на своих фирменных каблуках, мы их прям запомнили. Вот. Но сегодня ты просто девочка, веселая, энергичная, танцевала. Я прям вижу, спасибо за то, что как бы повторила мою хореографию, прислушалась ко мне. Умница, двигалась, улыбалась. Оставайся такой девочкой, будь больше, дольше в детстве. Вот, тебе идет, ты очень милая и просто удачи. Ну, подтанцовка у тебя сегодня прям мировая. Единственное, я вот что хочу сказать. Когда человек выходит на сцену, в моем понимании, выучил песню за час, за год или за пять лет, это значение не должно иметь. У нас, у казахов, знаете, когда это было нужно? Говорит, вчера. Поэтому для нас это несложно. Мы могли собраться за один день всю армию и выйти навстречу там, злейшему врагу. Это у нас в крови. Ты молодец, достойно. Также продолжай. Ты предок героев. Расында да біздің қатысушыларымыздың барлығы да талантты, өнерлі. Иә, олардың бәрі хаус толтырып мақтауға тұрарлық шандар. Сонымен қатар өзің де көріп отырсың ғой, небәрі 7 жаста. Үлкен сахнаға шығып ән айтып қана қоймай, сонымен қатар ол құлғобызда ойнап, және де гитараның құлағында ойнайды. Не деген бұл керемет. Иә, оның дұрыс. Қарсы алыңыздар сахнада Бейбарыс Айтмұхамбетов. Feeling good. Should we see?
Рахмет. Бәрекелді Бейбарыс. Ертең менің орынды басатын кешегі жігіт қой бұл, иә? Иә. Сымбатты. Негізі саған... Сегіз қырлы, бір сырлы. Саған не айтсаң да жарасатын сияқты. Өткен жолғы әніңде, бүгінгі әніңде біз ерекше әсер алдық. Ал біздің қазылар алқасқанда әсерде отыр. Соны білейік. Өте әсерленіп отырмыз. Бейбарыс, как всегда, весь в блеске, весь звезда на сцене. Өзінің орнын осы жер сияқты. Менің ойымша, 12 жасқа қарамастан, бүкіл әннің мәнін, әннің мағынасын беріп бізге, әр мелизмасына түсіп, фальцетін да төменгі ноталардың барлығында дұрыс алып отырсын. Енді бұл әнді көп айтат, конкурстарда байқап жүрген шығарсың, ана зарубежный конкурстардың несін сахнасында көп деген әншілер айтады. Сондықтан бұл ән негізі қиын емес ән. Баяғыдан бері келе жатырған ән. Алдыңғы конкурстық күнде сен листіңді айттың, қазір осы әнді айтып отырсың. Менің ойымша саған тағы бір басқа жанрда, басқа тілде, мүмкін болса қазақша, мүмкін болса орысша тілінде ән айтып бізді таңғалдыруың керек. Өткенде мен түсінбей отырым, басқа жағыңды көргім келіп тұрмын сенің. Жақсы, зарубежный әнді, ағылшын әнін жақсы айтасың. Сенің өзінің сол ошақында қанеуің болып тұр. Енді келесі конкурстық күнде мен сенен күтетінім басқа бір тақырып. Басқа тілде. Рахмет. А в целом, неплохо. Молодец. Достық деген осындай болады, қарсыласының арасында. Саған бірақ біраз сындар айтылды. Сол сындарға қалай қарайсың? Айтылған сындарға келсем, өйткені олар өте профессионалды. Келесі күнде осы қателіктерімді жуып шаям деп ойлаймын. Саған Әділ қазалқалары, Жанна ханым, өзгеріс жоқ стиліңде, ән айту орындауыңда, барлығы бірдей, кеше де бүгінде. Сол оймен келісесің бе? Иә, келісем. Ол өте дарында. Оның актерлық шеберлігі басым. Ол мықты биші. Оның бойынан сөзге шешендігін аңғарасың. Ол өте алғыр. Қарсы алыңыздар, сахнада Алуа Жеңіс. Oh,
кейде осындай балаларға қарап, олардың бойында осыншама дауыстың барына сенбей жатасың басында. Бірақ олар ән шырқаған кезде кәдімгідей ләззат алады екенсің. Сол емес пе, қадірменді қазылар алқасы? Өте дұрыс айтасың. Ал, құрметті біздің қазылар алқасы, айтарларыңыз болса, қалай ойдан шықты ма? Кешегі өткенде айтқан әнмен салыстырғанда айырмашылық бар ма? Қараға біраз уақыт салып, бүгін жақсы өнер көрсете алды ма? Алло, Аша, я еще запомнила тебя с прошлого тура. Вот мое мнение, в прошлом туре было шоу. Больше шоу. Сегодня была полная гармония и вокал. И шоу, и, как всегда, образ. А Алуаша вот одна из немногих конкурсанток, я вот наблюдаю за ней, которая все время думает обо всем. И о вокале, и о стиле, как выглядеть, какая прическа, как я должна быть одета. Посмотрите, у нее такой набор одежды, все такое разное, но все так стильно. Все подходит тебе, да, ты не выглядишь взрослой, ты остаешься также девочкой, но в то же время такой стильной. Твоя шея, твой внешний вид, вообще просто улыбка, улыбайся всегда, да, тьфу-тьфу-тьфу, умничка, сегодня прям молодец. Қатысушылар, алуа, өте керемет орындау, сен шоу жасадың. Әділ қазы алқалары сені бүгін мақтады. Сен сол мақтауға лайықсың ба? Өзіңе бүгінгі орындауыңа қандай баға берер едің? Мен өзім, өзіме баға, ең керемет баға бере алмаймын. Өйткені мен өзім... басқа балалар сияқты кәдімгі қызбын. Мен өзіме 38 деген бал беретін едім. Алуа, олай өзіңді төмендетуге болмайды. Байқауымызды жалғастырайық. Музыканың құдіреті адамдарды ұлт пен ұлысқа бөлмейді. Дұрыс айтасың. Бар жоғы 7 ноты болса да, ол адамзат баласын бір ойға және де бір санаға салатыны сөзсіз. Уитни Хьюстонның әлемдік хит әнімен сахнада Лаура Серебренникова.
Біздің қатысушыларымыздың мықтылығына ие, жеңіл әндерді таңдамай, бәр ең бір қиын, ең бір ауыр әндерді таңдап жатыр. Сонымен Лаураның өнері көңілдеріңізден шықты ма? Я всегда говорю, репертуар – это самое главное для артиста. Артисты, особенно певцы, они бывают разные. Разный вокал, разный диапазон. Да? Надо соответствовать своему диапазону, соответствовать своим возможностям. Поэтому всегда говорю, выбирайте себе по своим возможностям. Вот чем сложнее песня, тем она требует хорошего вокала. Эта песня очень сложная, она требует профессионального, не просто профессионального, это просто высшего таланта, мелизму, вокальную школу какую-то, потому что ее не просто исполнить обычному там певцу, ее исполнить сложно вообще самым высшим вокалистам. Уитни Хьюстон, Марайя Кэрри, да, я считаю, это самые на сегодняшний день вокалисты, которых никто не мог еще переплюнуть. И ты, дорогая Лаурочка, смелая такая девочка, я прям не знаю, взяла ношу не по себе. И тут сразу все понятно, сразу видно все погрехи, сразу видно, где ты тянешь. То есть ты взяла просто себя, сразу же нам сдала. Понимаешь, я сейчас понимаю, что ты можешь, а что ты не можешь. К сожалению, это вот ошибка педагогов, ошибка самих, наверное, исполнителей, которые хотят, но не могут. Поэтому мне очень жаль, что ты эту песню не спела, потому что ты не готова к этой песне. Абсолютно не готова. Тебе еще надо идти, если получится, конечно, спеть ее. Потому что для того, чтобы эту песню петь, нужно иметь огромный талант, огромный опыт вокальный. И я думаю, все-таки нужно иметь хорошие вокальные данные для этой песни. Лаура, ну ты прям сегодня блестишь. Кто тебе дал это платье? Мама сама нашла и купила его. И как тебе твое выступление? Я считаю, что я не полностью выложилась в этот раз. Почему ты так думаешь? Ну, я не брала эту песню целое лето, и надо было все же ее брать и отрабатывать, а я не до конца ее работала. А ну, на следующий тур какую ты песню выбрала? Про маму. Про маму? И как? Подготовка идет? Хорошо. И ты обещаешь нам, что ты лучше выступишь, да, чем сегодня? Да. Желаем тебе удачи, да, ребята? Да! Присаживайся. Не знаю. Потому что я плохо спела. Ты неплохо спела. Может, просто музыка тебя тронула? Может быть. Все, давай. Оля, обними, потом я. Өте көңілді, өйткені олар ән шырқап жаттығу үшін караокеге келді. Балар, ән айтардың алдында не істеу керек? Әрине, онда сахнаға жақын тұрай. Тез, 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 тез.
ұнайды маған әнін. Мен 2017 жылдан бері айтып жүрмін. Осы өлеңді мен көп конкурстарға, концерттерге айтып жүрем. Сәлем, жігіттер, қалдарың қалай? Жақсы. Бүгінгі кеш ұнап жатырма сендерге? Иә. Сендер бүгін самай вышка әнін орындайсыңдар, иә? Иә. Содан басқа ән білмейсіңдер ма? Білеміз. Қандай ән білесіңдер? Хорошо, ты мекен. А, итальян, қазақтың қара баласы, атамекен. Тағы өлеңдер бар. Акена, Акена, Асамики, Асамики. Итальяно, а? Жатто кримолма? А? Жатто кримолма, итальяно? Да. Тяжко, да? Да. Вот жобада кім сендерге бәсеке? Мен қатты қорқасың. Мен? Ешкімнен қорқпаймыз. Көңілді кеш қалай өтті? Керемет. Керемет. Көңілдерің шықты ма? Иә, өте жақсы шықты. Қатысушылардың айтуы бойынша, сіздер бәсекелес сияқтысыңдар. Соған не дейсіз? Бәсекелестік араларыңда басым. Сен өзіңді бейбарыстан қай жерің артық деп ойлайсың? Өзімді бейбарыстан. Мен ойлаймын, біз өзіміз бірге тепе-теңдікте тұрмыз деп. Арамызда ондай жоқ. Достық қанақ. Егер алда бейбар шенсе, мен өте қатты қуанам. Өйткені біз кесіп қойдық, егер мен жесем, ол жесе бір. Екемізде бөмірізді қолдап, солай жүреміз арқасын. Достық қанарға жалғасам. Иә, әрине. Кеште 91-ның айттымамен орындадың. Иә. Рэп орындамайтын сияқтысың. Рэп орындай алам. Көрген қазір сенде мүмкіндік бар. Рэп айтып жүруге. Үзіндісің. Тыңдап тұрмыз сені. Басыма бәлі болды бұның бәрі дым. Қатысың бе құртасың мидың әлі а. Бетті сетпейінің бұйырма. Саған ежетпейінің бұйырмады. Айшы, бұл кеште барлығы билеп, көңір көтеріп, ән айтып, өзінің энергияларын шашып жатыр. Дауысы дауыл, сөзі жел, әні ескек. Аспанның аясында ән шалқытқан, бұлбұлдай дауысы көкте дамылдаған. Қарсы алыңыздар, ордена Айкенай. When every second
Сенің орындауыңнан кейін мен өзім нұрлы дүниеге еніп жаным шешек атқандай болды, шыны керек. Қадырменді, иә, қазылар алқасы. Енді мынау айтылған, орындалған ән конкурстық ән ба, жоқ па? Осылай сұрап көрейікші енді. Қазылар алқасы жылап отыр ғой. Сен қазылар алқасын жылаттың ғой. Айналайын. Жылама. Бізді жылаттың. Мен ана вот в той комнате, где сидят наши молодые исполнители, вот куда ушел Бейбарс, да? Я хочу сказать, Бейбарс, вот то, о чем говорила Жанночка. Это она говорила, вот посмотри, на прошлой неделе она нас оглушила, убила, я не знаю, вот ослепила. А вот сегодня она нас заставила плакать, прослезила. Вот она разница в том, как выбирать песни. Поэтому спасибо тебе, дорогая. Айкинай, мы тебя обожаем. Ты шикарно сегодня спела. Все мелизмы проработала. Немножко в конце от того, что переволновалась, кода была смазана, но это ничего страшного. Вот до сегодняшнего, вот до сейчас, вот это было самое лучшее исполнение для меня, потому что ты показала вокальные данные, диапазон, каждую точку ты показала. Потому что ты была на самом деле истинный профессионал. Поэтому плачешь ты, наверное, потому что ты сама знаешь, где там что-то ты не так дотянула для себя, но этого никто не понимает. Потому что все знают, что ты вот сейчас здесь лучше всех спела. Кинай, көңілің босап кетті ма? Не болып қалды? Ештеңе де болған жоқ, жай эмоцияға беріліп кеткен секілдімін. Эмоционалды өлең таңдадым деп ойлайсың ба? Иә. Өлең не жайында? Өлең мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған. Сол үшін оларды махаббатқа бөлу үшін орнымыздан тұрайық деген жайлы өлең. Ал біз сахна төріне келесі қатысушымызды шақырамыз. Қарсы алыңыздар, алматылық ару, Аружан Қабимолда. I gotta tell them to say
саган. Аружанның салған әні, нау орындаған бие жалпы бүгінгі көрсеткен өнері. Құрметті әділ қазылар алға, сіздерге ұнады ма, көңілден шықты ма? Ну, что сказать, Аружан, у тебя был прекрасный балет. Пела ты частенько, но, знаешь, как будто, я не знаю, ты как будто три дня, три ночи не спала, и вот вышла, как тебя заставили. Где энергетика? Вчера была песня, на прошлой неделе была песня. Кайзаман, да? И все говорили, вот она стоит. Я сказала, это песня такая, это так положено так стоять. Но сегодня была танцевальная, это другое совершенно, в другом жанре, в другом стиле. Ну и где ты, Аружан? Я тебе уже стала показывать, смотри на меня, где глаза горящие? Ну, Аружан, тебе 13, выходили до тебя девочки, которым 11. Что тебя расстроило? Вот это. А так ты чистенько спела. Ты там руками, там с балетом. Не надо нам синхрона. Да пусть бы ты хоть поперек, но пела бы, убила бы нас. Мы бы на балет перестали смотреть. Правильно? Барлығы дұрыс әрежа. Маңғыр? Барлығы дұрыс. Барлығымызға ұнады ғой, а? Иә! Барлығымыз біледік сенің өзің. Не себепті сахнада көңілің босап кетті? Себебі мен кейбір жерін дұрыс айта алмадым. Әділ қазалқаларың сөз ауыр тиіп кетті ма? Оған емес, мен өзім білдім қай жерінен дұрыс айтпадым, және де сол өлеңді дұрыс айта алмағаныма көңілім түсіп кетті. Эмоционалды түрде сахнада өзіңді көрсете алмадың барлық қырынан. Не себеп болды? Себебі дайындық аз болды, және де мен қатты қобалжыдым. Ән айтып жатқан кезде өзімнің биімді ойлап тұрдым, сондықтан дұрыс айтамадым деп ойлаймын. Би, ән барлығы бірдей қосылып кеткеннен кейін сен кішкене шатасып кеткен сияқтысың, сахнада тұрып. Бірақ ол байқалмады, тек қана эмоцияңды көрсете алмадың деп саған әділ қазылар айтты. Эмоционалды бол, келесі турда барынша күліп, өзіңнің әдемі бейнеңді көрсетіп шық. Мен келесі әнді өте жақсы орындаймын деп сенемін. Ольга, білесің ба? Біздің келесі қатысушымыз биші. Бишісі несі? Бізде ән байқау емес пе? Иә, ән байқау болғанымен ол өте мықты биші. Ол білесің ба? Көптеген конкурстарға қатысып жеңіске жеткен биші екен. Кім туралы айтып тұрғаныңды түсіндім. Ол осы жобаға өзінің тек қана жақсы биші екендігін емес, сонымен қатар мықты дауыс иесі екендігін анықтау үшін қатысып отыр. Ендеше ортаға шақырайық. Қарсы алыңыздар, Павлодар қаласынан келген Мадина Алдаберген. The ice cold, my shade, why but a white gold. This one with a hood girl, them good girl, train masterpiece. Styling, wilding, living it up in the city. Got checks on, but sail around, got kiss myself so free. I'm too hot, hot damn. The ball is in the fire, man, too hot, hot damn. Make a dragon wanna be trying, man, too hot, hot damn.
say my name, you know who I am to have. Hot damn, I'm bad about them, I break it down. Girl, say hallelujah. Girl, say hallelujah. Girl, say hallelujah. Cause Uptown Funk, I'll give it to you. Cause Uptown Funk, I'll give it to you. Cause Uptown Funk, I'll give it to you. Saturday night, we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on! Wait a minute, fill my cup, put some liquor in it. Take a sip, sign the check. Julio, it's a sweat. Back to Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi. If we show up, we're gonna show up. Smooth and fresh, don't skip it. I'm too hot, hot damn. Call police and the fireman. Too hot, hot damn. Make a dragon one and we try, man. Too hot, hot damn. Say my name and all. Hallelujah, girl, say hallelujah, girl, say hallelujah. Cause Uptown Funk, I'll give it to you. Cause Uptown Funk, I'll give it to you. Cause Uptown Funk, I'll give it to you. Saturday night, we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on! Just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. I say uptown, funk you up. Uptown, funk you up. You up, uptown funk you up. Come on, dance, jump on me. If you freak, can they on me? If you freak, can they on me? Don't break about, come show me. Come on, dance, jump on me. If you freak, can they on me? If you Saturday night, we in the spot. Don't believe me, just watch. Зажгла, молодец. Ты бы видела, что сейчас было за кулисами. Просто, понимаешь, все ребята, они танцевали как сумасшедшие. Осы жобада жалпы балалардың арасында бәсекелестіктің емес, достықтың басым болып тұрғаны қуантады. Арасында да сахнаның сыртындағы қатысушылар бір-біріне деген нау көзқарасы сүйіспеншілігі бізді таңғалдырып отыр. Сені қолдап сахнаның сыртында билеп жатыр аналар секіріп. Жақсы, қазылар халқасының пікірін тыңдайық. Вот такие девочки из Павлодара у нас приехали. Красивые. Ну что, Мадиночка, ты сегодня нам показала свою еще одну грань. Вчера была такая лирическая песня детская, а сегодня ты такая вот подросток, которая на сцене может себе позволить попрыгать, потанцевать, да? Это очень радует. Правда, нам не хватило, Дайжан все время говорит, нету подтанцовки. Почему нету подтанцовки? Но ты смелая, без подтанцовки выйти и просто... взять на себя все функции, да, то есть все внимание на себя, это очень смело.
Вот. Единственное, по вокалу, конечно же, немножечко, ну, не дотягиваешь, потому что эта песня тоже, несмотря на то, что кажущаяся легкой, она не такая легкая. Она требует тоже очень сильной концентрации, ритмика, чтобы должна быть. Естественно, там четкость исполнения должна быть, где все ноты должны исполняться. А у тебя немножко были чуть-чуть в этом перегибы. То есть ты в некоторых местах не попадала в ноту. А в целом очень неплохо. Спасибо большое. Спасибо. Справилась без подтанцовки, без балета. Сама справилась, сама танцевала. Энергетика была хорошая. Өте керемет орындау. Барлығымыз биледік сенің әніңе. Өзің көңіл күйің қалай? Әділ қазақылар не деді саған? Көңіл күйім жақсы. Мне жюри сказали, то, что это очень хорошо, то, что в прошлом туре я выступила с лирической песней, а в этот раз я с энергичной песней выступила. И то, что я справилась без потанцовки сама. Очень молодец, очень круто ты выступила. И подбор песен. Кто у тебя подобрал эту песню? Ты сама выбрала? Да, я сама выбрала. Я в школе под нее часто танцевала, и я хотела ее спеть всегда. Олар 10 жасынан бастап ән салады. Олар эстрада және поп жанрында ән шырқағанды жақсы көреді. Олар да халықаралық және республикалық байқаулардың жеңімпаздары. Олар тіпті Париждің төрінде. Біздің әйгілі, әлемге әйгілі сүйікті әншіміз Димашпен бірге ән шырқаған. Қарсы алыңыздар сахнада Айым мен Гүлім. I just want a chance to look into your eyes.
Ал біз енді әділқазылардың жауабын күтеміз. Сейчас я, например, не получила такого удовольствия, которого ожидала. Песня, конечно, очень сложная, но вы и выбрали ее, и вы должны были соответствовать этой песне. В целом, конечно, выступили неплохо, красиво выглядите, красивые образы, подтанцовка просто была великолепная. Но я бы хотела в следующий раз увидеть ансамбль, дуэт в вашем исполнении. И тогда я буду уже судить, хорошо вы поете или плохо. Вот пока было очень сыро для меня. Оля, бір қазақтың мақалы бар ғой. Достар жылатып айтады, душпан күлдіріп айтады. Біз сендерге, сіздерге доспыз. Соны айтып отқаны сіз, оны дұрыс түсініңіздер. Сонын кейін мен ойым, сіздерді сақынаға шақырған кезде Димаш Құдайбергеновпен бірге өлең айтқан анау деген, мен ондай затты ұнатпаймын. Сіз өздеріңіз, өздеріңіз бәрін соған жетуіңіз керек. Ертен біреу айтқанда, біз сіздерін атымен айдап, солармен бірге бір сахнада тұрған дейміз. Айым, күлім, не болды, көздеріңізде жасалып тұрсыздар ғой. Қиын өлең тыңдағандарыңызды білем. Өте қиын өлең. Не болып қалды? Айта ғой, күлім. Мүмкін қатты қобал жығандықтан, бірақ мен жақсырақ айта алушы едім. Өлім бірінші сахнада жылады, е? Сен шыққаннан кейін көңілің босап кетті. Бір қиындық болды ма? Өз жерін дұрыс айтамадыңдар ма? Дайындық жетпеді ма? Не болып қалды? Не үшін көздерің алды? Көздеріңе жасалып тұрсыздар? Мен ойымша бізге кішкене дайындық керек. Ольга, біздің келесі сахнаға шығатын қатысушымыз бала күннен ән айтып жүрсе де, бірақ кәсіби музыкамен айналысып жүргеніне бар жоғы 3 ай болған екен. Мәссаған, егер сен айтпасаң, мен оны білмес едім. Енді қара, осы 3 айдың ішінде қандай жетістіктерге жетті, қаншалықты жақсылап дайындалды. Дәл соны біз тамашалайтын боламыз. Жарайсың талабыңа, нұр жаусың. Сонымен сахнада Альбина Тайкебаева. It's road, yeah. Don't you come back no more, no more, no more, no more. It's road, yeah. Don't you come back no more. What you say, it's road, yeah. Don't you come back no more, no more. If you said so, I had to pack my sins and go. That's right.
Жарадың Альвина, керемет. Маған ұнады. Үш айдың ішінде нау жеткен жетістігі тым керемет қой деймін. Әлде олай емес па? Қалай ойлайсыздар? Сонымен құрметті қазылар алғасы сөз кезегі өздеріңізде. Ой, әр ән айтқан сайын қиындап баратыр. Шешіміміз де айтатын әңгімеміз де қиындап баратыр. Өткені бүгінгі конкурстық күн, бұл ең бірінші алдыңғы конкурстық күннен айырмашылығы, бүгін біз қаталырақ қараймыз конкурсанттарға, өйткені конкурс, вокалдық конкурс болғасын, біз сол вокалдық жағынан көбіне есептеуіміз керек. Сондықтан бүгін Альбиночка, костюмы, образ, конечно, все шикарно. Старалась улыбаться ты тоже. Но мне не очень понравилось твое исполнение сегодня. Песня, я всегда говорю, вот такое понятие у людей, если это такая песня быстрая, ритмичная, то ее легко петь. Нет, не всегда. Здесь песня именно в том сложность была, что нужно было показать образ эмоционально. Не то, что там попадать хотя бы в ноты, это одно. Тут еще нужно было эмоционально спеть, потому что песня очень, она... Житейская такая строгая песня. Это вот «Hit the road, Jack, and don't come back». То есть тут нужно было прям выстрадать, выжить эту песню. Не было этого, солнышко мое, ты не готова к этой песне. Ал, Альбина, көңілке қалай? Немножко расстроилась, но так хорошо, в принципе. Почему расстроилась? Такое ощущение, как будто не до конца выложилась. Вот. Почему ты не до конца выложилась? В чем причина? Немножко волновалась. Вот. Так. Мнение жюри тебя не обидело? Нет, я буду дальше работать над собой, заниматься. Они насчет репертуара твоего... тронули тему, что ты не ту песню выбрала. Ты согласна с этим? Я считаю, что человек может выбрать любую песню, так как это его мнение. Прям ретро-стиль, оделась. Кто помогал тебе одеться так, стиль подобрать, мейкап? Все это было сделано моей тетей Жан. И я хочу сказать ей спасибо за поддержку. Ал біздің келесі қатысушымыз дәл осы ән байқауының жеңімпазы. Сен не айтып тұрсың? Ол қалай болады? Бізде байқау өткен жоқ қой, Тахир. Кешірім өтінем. Былтырғы алдыңғы жылғы байқаудың жеңімпаз дегенім. Сен осы қызық адамсың, әңгімені алыстан бастағанды жақсы көресің, е? Енді бірден сүйтіп айтсаң болмады ма? Енді түсіндім, яғни ол биыл да өзінің ең мықты екенін дәлелдеу үшін келді ғой, е? Иә, дұрыс айтасың. Өте дұрыс. Ендеше біз сахна төріне байқауымыздың қатысушысын жеңімпазын деп айту мәселе қалды. Қарсы алыңыздар Аялан Мұқанов. I can't find your silver lining. I don't.
Байқаудың алдыңғы кезеңмен салыстырғанда бүгін сен мүлде басқа қырыңды көрсеттің. Және де қошеметке қарағанда осы қырыңды көрерменде қазылар алғасы да ұнатқанға ұқсайды. Қадірменді қазылар алғасы. Аялан, ну я не знаю прям, тебе очень идет быть в малине. У тебя замечательный был балет, ты выглядел сегодня супер, мне очень понравилось. Вот то, что, я думаю, вчера, может быть, где-то не досмотрели, не доувидели, вот сегодняшний образ и сегодняшняя песня, я думаю, оценят по достоинству. Вот, мне очень понравилось. Красавчик! Спасибо. Какие мы все добрые, я прям не могу. Одна я злая, наверное, да, сегодня? Маған барлығын айтуға тура келіп тұр демекшісіз ғой. Бүкіл жүкті сізге артып отыр ғой. Хитрые все-таки. Аяла, вот вчера я спорила с Айжан, вот она говорит, вот он так все спел. Я говорю, он не так спел, как нужно мне. Я ожидала другого. Я сегодня ожидала, что ты споешь что-то такое, что я прям ахну. Понимаешь? А ты выбрал песню абсолютно опять-таки не конкурсную. Ты не показал себя так, как вот мне описывали тебя, что ты вот такой хороший вокалист. Да, может быть, у тебя есть своя фишка в каком-то репертуаре, но я сегодня опять не увидела. Жарайсың, Аялан. Көңіл-күй қалай? Керемет. Тағы да саған да сұрақ, Жанна ханымның әділ қаз алқасының сөзімен келісесің бе, келіспейсің бе? Ну, келісем. Қай жағынан келісесің? Ол енді үлкен кісі ғой, мен оған жауап қайтармайым, өйткені ол үлкен профессионал. Он бүкіл айтқаны дұрыс, сол. Өзің ойыңша, қай жерін айта алмадың сен осы өлеңін? Мен ойладым, жақсы айттым мен.
мүмкін басқа өлеңді айту керек еді. Қандай өлең? Бір дауыс көрсететін. Мысалы, қандай өлең айтар едің? Сен қазір айттың, басқа өлең айту керек пе деп. Сол өлеңді қазір акапеллалар ретінде орындап бере аласың ба бізге? Show must go on, yeah, yeah, yeah. Show must go on, yeah. Inside my heart is breaking. My makeup may be flaking, but my smile still stays on. Жарайсың, Аялан. Керемет. Біздің биылғы фестиваліміз Алматы қаласының әкімдігінің қолдауымен өтіп жатыр. Балаларға осындай мүмкіндік сыйлағаны үшін Алматы қаласының әкімдігіне алғыс білдіреміз. Қарсы алыңыздар, біздің келесі қатысушымыз Ольга Бекшаева. Уважаемые
Жюри, не знаю, вот мы за кулисами стояли, слушали, нам очень понравилось, как она брала высокие ноты. Может, я ошибаюсь? Как вы думаете? Енді байқаудың алдыңғы кезеңінде Ольга Кукушка деген әнді орындаған болатын, сонда сіздер Ольга көп айқайлады деп айттыңыздар. Негізі осы әнді де орындаған кезде көп әншілер айқайлап жатады. Ольга айқайламаған сияқты. Әлде мен қателесем ба, білмеймін. Сіздердің пікірлеріңіз. Олечка, сегодня начала, конечно, песенку так спокойненько, с утончиком. Начало было неплохое. Я вообще всегда говорю, опять-таки, вот, вот на таких песнях обычно, да, Уитни Хьюстон, очень сложных песнях, мы учимся петь. Лично я сама училась петь на Уитни Хьюстон, на Селин Дион, да, до этого слушала очень много джаза, Элла Фиджеральд, например. Слушаешь, и не просто слушаешь, а поешь с ними вместе, детально каждую мелизматику пропеваешь, чтобы петь не хуже. Не надо лучше, не хуже. Сколько ты эту песню поешь уже? Я ее пою где-то около 10 месяцев. Да. Ты не готова еще к этой песне абсолютно, потому что это очень сложная песня. Оля, поздравляю, ты выступила шикарно. Твое мнение насчет твоего выступления? Спасибо. Я думаю, что я немножко не дотянула в каких-то моментах. И мне нужно ее очень хорошо разрабатывать. Где ты не дотянула? И какую песню ты выбрала на следующий тур? На следующий тур я выбрала «Омыр Озен», «Река жизни» на казахском. Хорошо. А где ты не дотянула? Я не дотянула в конце, когда уже пошли очень высокие ноты. А почему ты не дотянула? Наверное, из-за того, что я очень сильно переживала. Не переживай, улыбаемся и машем, да? Тахир, байқаған боларсың, біздің қатысушылар Уитни Хьюстон, Бейонс, Кристина Агилера сынды әншілерге көп еліктейді, е? Я расында да алдыңғы бағдарламаларда да сол талантты, сол танымал әншілердің әндерін шырқаған болатын. Осындай дауысты әншілердің әндерін қорықпай орындап жатқан біздің балақайлар шынымен де өте батыл екен. Ендіше сондай батыл қатысушылардың бірін қарсы алыңыздар. Алуа Серқазы, Love and Love.
finally from no one to... Алуа, сен енді сахнаның сыртында қатты қобалжыдың. Дегенмен сахнаға шығып, қобалжуыңды, уайымыңды баса білдің. Бәрі ойдағыдай болған сияқты. Ол енді біздің пікіріміз. Ал әділғазылар алғасының пікірі қандай, соны дәл қазір білетін боламыз. Вот к тебе уже абсолютно другое, это самое, другое требование, по крайней мере, у меня. Я к тебе отношусь как профессиональная певица. И так же, как и в прошлый раз, я хочу тебе сказать, все отлично, ты нарабатываешь опыт. Опять я хочу тебе сказать, пожалуйста, работай над фальцетиком. У тебя фальцетик немножечко хромает, но ты достаешь. Ни одной фальши не было, ни одной. Ты ритмично. Ты... То есть вот сейчас я могу с тобой как с коллегой разговаривать. Я и в прошлый раз, да, как с коллегой, как старшая коллега. Все понравилось. Все просто от и до. Молодец. Спасибо большое. Көп рахмет. А как она станцевала? Отлично. Но над образом, в принципе, еще можно поработать. Но можно подобрать такой костюм, который тебя еще стильнее сделает. Да, у тебя еще есть следующий конкурсный день, поэтому можно продумать, доработать. Выйти керемет, слушая похвалительные слова жюри, мне было очень приятно, но я продолжу дальше стараться. И как ты выступила, как держалась на сцене, с публикой, как это все было? Я перед сценой очень волновалась, потому что очень было трудно уловить тот момент, то, что ты должна танцевать, плюс еще трудная песня, брать фальцет, это было очень трудно, но я постаралась... Вот. Буду стараться дальше. Думаю, все прошло хорошо. Ал біздің келесі қатысушымыз атыраулық бойжеткен. Ол Рианнаның танымал Diamonds әнін орындайтын болады. Ендеше қарсы алыңыздар Аймира Орынбасарова. Shine by like a diamond.
сонымен күлімсіреп тұрсың. Өзіңнің өнеріңді ұнатқан сияқтысың. Иә, yeah, ұнады. Алқасылар алқасы не деп ойлайды? Аймира, бүгінгі әнің де өзің де кеше алдыңғы конкурстық күнге қарағанда, бүгінгі сахнадағы образың өте әнің де өзіңе сәйкес келіп тұр. Что-то мне не хватило опять. Мне же вечно что-то не хватает. Мен енді ғана қуанайын деп едім, Жанна ханым. Қатты сынамады деп. Да, постаралась очень Альмирочка, да? Постаралась песню спеть, интонационно постаралась держать. Опять-таки вот эмоций не хватило. Мне не хватает всегда эмоций от тебя. Эмоций, понимаешь? Рахмет, Аружан, Аймира. Құттықтаймын. Қалай болды? Сахнада өзіңді қалай сезіндің? Өте керемет сезіндім. Қобалжу мүлде болмады. Алдыңғы бағдарламада айтқан сындарды барынша дүйттім деп ойлаймын. Әлі де дүйттетіндер көп, бірақ та осы айтқан әнім өзіме өте қатты ұнады. Әділ қазақ халқына да ұнады деген ойдамын. Ол өте сезімтал. Оның жаны өте нәзік. Ол өте қатты уайымдайтын жандардан. Ол да көптеген халықаралық байқаулардың лауреаты. Ол оралдық Аружан Бекболатова. Please don't bury us, I get you.
Бәрекелді, сезімтал, уайымшыл, аружанның шырқаған әні, бүгінгі образы біздің әділ қазылардың көңілінен шықты ма, жоқ па? Біз естуге асықпыз. Алдыңғы аптадағы конкурсқа қарағанда әрине ерекше, мен бүгін танымай қалдым бұл қызды. Бір Америкадан келген әнші мәккен деп ойлап қалдым. Расында да. Сегодняшний выбор этой песни, он тебе очень подходит. Ты смогла передать свои данные. Конечно, Бейонсе петь, это ее репертуар петь, нужно как она петь. Вот ты, в принципе, пела в ее манере, зажимала связки, в нос пела. Сейчас поют по-всякому, по-разному. Раньше по-другому, да, по-моему, пели? Вот. Поэтому я не могу сказать, правильно ты пела, неправильно. Но ты пела почти так же, как Бейонсе. Очень красивая девушка. Красивая. Такое... сочетание. Ты красиво будешь всегда. Будет тебе 100 лет, ты будешь красиво. Но надо заниматься спортом. Хорошо? Мінекей, қазылар алқасының айтқан жерге тастамай ескеріп жүрсең, одан кейін осындай мақтауға ие боласың, жарайсың. Сен үшін өте қуаныштымыз. Қалай, көңіл күй? Керемет. Керемет. Әділ қазы алқалары саған қандай сын айтты, ең басты сын айтып кетсең? Они мне сказали, ну, как бы, то, что моя песня в этот раз была лучше и намного лучше, чем на прошлой неделе. Но самое главное, тонко подметили, что? Надо заниматься спортом. Надо заниматься спортом и худеть, да? Хорошо, а ты сама довольна своим выступлением? Я себя со стороны, честно, не слышала. Я не знаю, ну как выступил? Ну, я знаю, что можно лучше, и надо было лучше, но... Почему ты так считаешь? Ну, потому что на репетициях я ее пела совсем по-другому, а на сцене вообще по-другому. И я изначально думала, что и мне понравится, но оказалось наоборот. Ну нет, ты выступила шикарно. Все мы тут сидели, прям аплодировали тебе. И желаю тебе удачи на следующем туре, чтобы ты еще выше на одну планку выступила и всем показала, что кто ты есть на самом деле. Сонымен барлық қатысушыларды сахнаның төріне шақырамыз. Құрметті көрермендер, және де қатысушылар, бүгінгі сайыстың ұпай сандарын біз келесі хабарымызда айтатын боламыз. Ал біздің бағдарламамыздың бүгінгі саны осымен өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше, қош, сау болыңыздар!